Е. Әкімдерін күте тұрар. Өзім хабарласам. Не болды? Бірдеңе десеңші. Аға. Біз қолымыздан келгеннің бәрін жасадық. Әйеліңіздің жүрегін қалпына келтіре алмадық. Қалпына келтіре алмадығың қалай? Күшік, сен өзі не оттап тұрсың? Әйеліңіздің жүрегі тым осал болды. Қайғыңызға ортақ. Әйеліңіз қайтыс болды. Қолай шо? Сен есім дұрыс па? Бұл ота қауіпсіз деген өзіңе дүк көші. Айтып отырмын ғой, біз қолымыздан келгенін бәрін жасаған болатынбыз. Қолымыздан келгенін бәрін жасадық дейсің бе? Мен әйелімді осы жерде өмір сүреттеп алып келдім ғой. Сен бәріне кінәлісің. Сен өлтірген әйелімді сен. Көр де тұр, енді сен де жер басып жүрмейсің. Тоқтаңыз, сіз қайда барасыз? Жабасыңды. Досым, досым, ақырын, ақырын. Сен бұған әлі жауап бересің. Тұрсын, саған не болды? Айнашқа ең мықты хирург ота жасайды дегенсің. Ал ол болса өлтіріп тынды. Қалай өлтіріп? Жоқ, мүмкін емес. Мүмкін емес? Онда бар өзің қара. Айнаштың өлгенін өз көзіңмен көр. Мен мұны жайдан жай қалдырмайын. Бәрін жауап бересіңдер. Тұрсын, тоқташ. Тұрсын, отыр, кел, сөйлесейік, тұрсын. Алло, сәлем сұлуыз. Жақсы, мен де қуаныштымын. Кешке бір жерге барып тамақтанып кетсе қалай қарайсыз? Жарай, келістік. Бергедан дейсіз бе? Жақсы, е, келісімді жүргіземіз. Бельгиялық шаруалар күте тұрады. Малика, не болды саған? Не мәселе? Демек, сіздің хабарыңыз жоқ екен ғой. Дәрігер Өтешевтің операциялық үстелінде науқас қайтыс болды. Не дейсіз? Егер де астынан түссеңіз, өзіңіз бәрін білесіз. Ол жерде жанжал басталмақшы. Бол, тоқтатшы. Баршы болды. Бейбіт, не болды саған? Бар деймін саған. Жұмысым көп менің. Баршы болды. Отан жасаған өзім. Шешімді де қабылдаған өзім. Өзім. Сенеше, егер ол басқа бір хирургтың қолына түссе, тірқалар әтте бөлесін. Мен ештеңе тойлағым келмейді. Менің қолымда адам өлді. Ол әйелдің өмірін қайтсем де сақтап қалуым керек еді. Енді мен олардың туыстарына не деймін? Хирург ота жасау барысында қателесіп кетті деймін бе? Не деймін, аға? Айтыңызшы. Бәріне кінәлі мен. Мен, түсінемін сіз, мен ғана. Данияр. Сен қандай ағаттық жасадың? Білмеймін, мен бір-бірлер науқасты құтқарып қалым келген. Енді оны қайтар алмаймыз. Бәрі де кеш. Бітті. Естіген екенсіз ғой.
Иә. Біздің орталықта сөз деген тез тарайды. Данияр. Сен бұл өлімге кінәлі емессің. Егер сен өзің осылай жегіде жесең, науқастарға кім көмектесе? Бауыржан, бізді оша қалдыршы. Ya Danyar, ne jağday boldu? Men barlığın ereje boyunca jasadım. Dene qızuğun tömendettim. Jürekti toxtattım. Sәуле arteriyasın dayındap, onu tıktım. Bırak jürek sol güye jumış jasamadı. Ya. Men seni tüsünem. Sen bilikti hirurgsın. Орталықтың ең керемет дәрігерісің. Бұл жерде сенің кінәң жоқ. Кейбір жағдайларда науқас өледі. Ол заңдылық. Оған қоса науқастың жүрегі өте әлсіз болатын. Осы мәселені негізге ала отырып, біз өзімізді қорғап қаламыз. Қорғап дейсіз бе? Иә. Мына орталықтың атын және сені қорғауымызға тура келеді. Мен Тұрсынды білем, бұл жағдайды бейжай қалдырмайды. Ол бүгін маған келіп, мән жайдың анық қанығына жетпей қоймайын деп айтып кетті, бомбаған. Егер де мен кінәлі болсам, мен жауап беруге дайынмын. Данияр, мәселе сенің кінәсі екеніңде болып тұр ғой. Оған қоса біз бір отбасымыз. Иә, мен немеремнің Әкесіз тәрбиеленуіне жол бермейді. Сіз нені меңзеп тұрсыз? Данияр, мана енді Тұрсын бұл істі өзі қалаған жаққа бұралса, саған немқұрайлық танытып, немесе қызметтік өкілеттігін асырып қолданды деген айып тағулары мүмкін. Ал бұл үшін сен түрмеге де түсуің мүмкін. Қалайша, түрмеге дейсіз бе? Жарайды ғой. Ол туралы ойлама. Саған мұндай қауіп төніп тұрған жоқ. Ол жағын біз бәрін реттеп қойғанбыз. Иә. Сен қазір үйге барып, ұйықтап ал. Дем ал, отбасыңмен бірге бол. Бізді алда әлі талай жұмыс күтіп тұр. Жарайды, жақсы. Иә, немене ыржиып тұрсың? Айнаш, кешір мені. Сенің ажалыңа араша түсе алмадым. Бірақ уәде беремін. Күнәлілер сазайын тартатын болады. Дәулет, орталыққа жет. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам. Я қалай, сауда қалай? Жақсы аға. Ойдағыдай. Мына өзіміздің бақшаның өнімі. Арзан қалам деп ойлама, бермеймін. Дәрісіз өскен. Дәмі балдай. Әлгі сырттан әкеліп жүрген алмалар секілді емес. Иә.
Келсеміз аға. Сүне ғой. Оны өзім үретті болам. Я. Мұны үйтті мен. Бірін-бір бас-басын. Құрылай. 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 Көріп өліп төсе. Төсе жер болды. Құрылай. Не болды? Жедел жәрдем. Жедел жәрдем шақырш. Назым маған кіріп көтші. Назым, тез арада консилиум жина. Өтеш шақырмаңдар. Жарай ма? Жақсы, жарайды. Бар. Есің кеш болам. Келді. Не? Жедел жәрдем. Құрылай. Құрылай. Келді. Екі сағат бұрын Айнаш қайтыс болды. Иманды болды. Не болып қалды? Қуандық орталығында хирург оның жүрегін соқтыра алмады. Біз қолымыздан келгеннің бәрін жасадық дейді. Ал мен оған сенбеймін. Осылардың кесірінен Айнаш қайтыс болды. Сен осы мәселені қолыңа ал. Анау күшік жауап беретін болсын. Бұл іс туралы бүкіл ақпарат құралдары шуласын. Және министрліктен бүкіл орталыққа тексеріс ұйымдастыр. Астан кестеңін шығарсын. Мен қалай қиналып отырсам, Талғат пен оның отбасы да дәл солай азап шегетін болсын. Істейміз. Болама. Жағдайыңыз қалай? Онша емес. Мен сізге қайран қалам. Сіз оны құтқаруға барынша тырыстыңыз. Бұл жерде сіздің ешкінеңіз жоқ. Сонда кім кінәлі? Сен жалпы хирургияда не түсінесің өзі? Ештеңе. Бірақ бұл өмірде кейбір нәрселер түсінгенім бар. Кез келген дәрігер әрқашан тәуекелге барады. Сіз айтпақшы, адам жанын құтқару үлкен жауапкершілік. Және сіз соны жақсы атқарып жүрсіз. Мен үйге жиналуым керек. Боссын. Бар. Малика, бүгін кешке қолың бос па? Бос емес. Болды, қойш. Ашуланбаш. Мен сен кешке мейрамханаға шақырғым келіп еді. Қандайға барғың келеді? Қытай. Кешкі 8-де келіп алып кетемін. Ненің құрметіне? Менің болашақ жаңа қызметімнің құрметіне. Я, құрметті әріптестер, бүгінгі жағдайды талқылауымыз керек. Өткен жиналыста айтқандай, күрделі ота сәтсіз аяқталды. Таңертең ота үстінде науқасымыз қайтыс болды. Данияр оған аорта коронарлық шунт орнықты жүргізді, бірақ жүрегін іске қоса алмады. Бұл деген сөз орталықтың атына кір келтіреді деген сөз. Иә. Себебі науқастың жұбайы
Tursun Asılhanov, minezi katal, memleke gelmeytin ımras adam. Jubayının ölümün bizim dergerdin kateliğinden görüptür. Osağın baylanısta men sizlerden eşkimge eşkanday akbarat taratpaudı. Jene jospardan tıs ministerlik tekserisine daim bollarınızı sorayımın. Öz jumıstarınızdı retke keltiriñizder. Ya, bäri orna keled dep senem. Solay. Talgat Seyitkanulı, meniñ bir ağız sözüm bar. Ya. Men bul jağdaydı kasibi sawatsızdıq dep sanayım. Üytkeni men bul ortalıqta 10 jıldan astam waqt jumıs dep kelem. Jäne burun soñdı bul jerde onday oqiga bolğan emes. Bos kevde kökerektigi men kardiyohirurg Öteşev. Bizdiñ ujımnıñ köp jıldıq jumısına kölenkesin tüsürip qana qoymay, özünün biliktigligine kümän tuwdırğanı ötirge emes. Sol şun men kardiyohirurg Öteşevtiñ kasibi jaramdılığı jaylı meseleni qayta qarastıruñızı sıraym. Bul meseleni erteñ därger Öteşevpen özmen birge talqılaymız. Rahmet. Keges osmen aykaldı. Әнер, тоқташ. Бәрі осылай аяқталғанына өкінем. Бірақ сен қатты қайғырма. Кемпір өлді, жасарын жасады. Ал саған қазір өзіңді ойлау керек. Отбасың жайлы ойлау керек. Алтыншы шығарға сүйер азамат керек, Әнер. Ұлыңа мықты әке керек. Мен өз достарыммен сөйлесіп көрем, бәлкім біреуі сені жұмысқа шақырады жер. Бірақ мынандай жайттан кейін сен абыройыңды қалпына келтіру оңай болмайды сияқты. Sen ne etkettin? Men eli eşkim jumıstan şağırgan joq. Bul sıraqtı erteñ konsiliumda şeşetin bolamız. Bilgeñizde. Uqtın ba? Jigiter, ne boldı? Batuş, Danyar. Ne bolğan? Bahasın. 60-60 saturasyon 73. Aha. Polis älsiz 50. Hajimde bol. Bugün bazarda. Halıva Kralay'ın yakınısız mı? Ya. Atası mı? Ya oğan ne oldu? Jağday qalay? Hazırge korkatın eşteñi joq. Biz kajetti kömek körsettik. Oğan ne bolğanı aytıp beriñiz. Bazarğa barğanbız. Kenet tunşıqqanday boldı, eşinen tanıp qaldı. Burun bunday jağday bolğan bet? Joq. Birinci ret. Qorqqından esim şıqıp ne isterimi bilmey qaldım. Nemereñizde infarkt bolğan sıyaqtı. Ол есін жиған соң қажетті тексерістен өткіземіз. Ең дұрыс оған осы жерде жатып емделген дұрыс. Есің қашан жинайды? Мен оны қазірше айта алмаймын. Мүмкін бірнеше сағаттан кейін, мүмкін бірнеше тәуліктен кейін. Әзірге сіз отыра тұрыңыз. Есің жиіспей жатса, сіз шақырамыз. Иә. Міндетті түрде шақырыңыздар. Менің одан басқа ешкімім жоқ. Мен осында күтемін. Сәлеметсіз бе? Бүгін ерте келіпсің. Сәлеметсіз бе? Иә. Ертерек келіп демалайын деп шештім. Дұрыс болған екен. Күніне 18 сағат жұмыс істейсіз. Әрине шаршайсыз. Қалайсың балам? Бұзық болған жоқсың ба? Ұлымыз бүгін жарады. Бөлмені екі рет айналып шықтық. Сосын доп ойнадық, е, Дамир? Доп дейсіз бе? Е, Дамирге қатты ұнады. Ендеше бүгін бізде жұлдыздар арасында матч өтеді. Футбол ойнаймыз ба? Футбол? Дамирдің дәрілері бар ғой ішетін. Сосын тамақтандыруым керек. Қане, тұра ғой. Жүр, жүр, тұр. Қане, сосын көреміз. Жүр, жүр ғой. Нағыз чемпиондар дәрі ішпейді. Нағыз чемпиондар футбол ойнайды. Қане, біз қазір киім ауыстырып алайық.
Ağa, selametsiz be? Ya. Men sizden kebir malumetlerden anıqtauım gerek. Nemerem kalay? Onun jağdayı jaqsı qazır uyqtap jatır. Oyandamaңыз. Nemereñizdiñ tolğatı jönü? Qaliyeva Quralay Maqsut kızı. Tolğ jası neşede? Jası 21'de. 21'de. Енді мына жерге қолыңызды қойып жіберіңіз. Жақсы. Аға, немереңіз әлі ұйықтап жатыр. Үйіңізге барып демалыңыз. Ол бәрібір таңертеңінде оянбайды. Уайымдамаңыз, бәрін өзіміз қадағалаймыз. Рахмет сізге, дәрігер. Айтпақшы, ертең ақшаңызды алып келуді ұмытпаңыз. Біздің орталықта емделу ақылы. А, иә, иә. Бізді қақпаға кетті. Ұста! Ұста! Bizge ver, bizge ver. Aha! Karane! Ber, ber, ber. Ber, ber, sal, ber, sal. Ber, sal. Aha! Gettik, çür. Çükür, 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 çükür. Eşimge vermeyimiz. Ha! Gittir, ma! Ma, ma, ma! Biz jak kim? Kim biz jak? Ma! Ah! Usta, usta, usta! Çükür! Huhuhu! Dami! Hale! Ber, kutur! Dami! Kutur, kutur, kutur! Ber, ber! Ah! Usta, usta, usta! Usta! Bizge, bizge! Ha! Ma! Алға, алға, Дамир! Қалайсың, жан? Сәлем! Дамир, жарайсың! Қай, мақтар! Сұта! Алға, алға, Дамир, Дамир! Екі, үш! Ет! Гол! Сұрау соқта! Чемпион! Чемпион! Юфа. Эй. Не болды. Не болды? Дәрсін бердің ба? Дәрсін бердің ба? Жоқ, бермедім. Неге дәрсін бермей футболға алып шықтың? Тез. Қазір, қазір. Менен бір тілек. Мен Алматы қаласындағы ең үлкен медициналық орталықтың болашақ басшысы Қуандықов Бейбіт Талғатұлы үшін алып қойғым келеді. Демек, әкең Данияр Әлімханұлын тағайындамайтын болған ғой. Ол адам енді жоқ. Болмайды да. Тек мен ғана бармын. Түсінесің бе? Мен ғана. Жақында әкем қызметінен кетсе, барлығым маған қалады. Қаласам, бәрін өртеп жіберем. Қаласам, барлығын қуып жіберем. Қаласам, бәрін сатып жіберем. Мекеменің қожайыны мен, тек мен ғана шешем мен. Сен мен түсіндің ғой, мен ғана. Түсіндім, мырзам, түсіндім.
Данияр, саған не болып жүр? Не болыпты? Дамирді ұрып жібере жасадым. Емін өсуге болмайтын біле тұра футболға апардым. Білесің бе, жаным? Менің қабілеттілік шексіз. Тіпті күдер үзген аурудың өзінде жазылуға менің көмектесуім мүмкін. Менің көмегіммен қатерлі ісікті емдеуге болады. Тәжірибелі хирург. Мұндай жағдайлар миллионның біреуінде ғана болады. Мен бұл эксперименттің ешқандай пайдасын көріп тұрған жоқ. Қайта зиянын келтіретін сияқты. Данияр, өтінем. Ақылға сыймсыз нәрселер жасамашы. Мен қорқам. Бүгін ота жасаған науқасым қайтыс болды. Мен ештеңе істей алмадым. Ол өліп кетті. 10 жылдық тәжірибемде бірінші рет. Мен қателестім. Қалай? Оның жүрегін қайта іске қоса алмадым. Өмірін сақтап қалуға барынша тырысқанымен қолдан ештеңе келмеді. Маған неге айтпады? Қалай айтамын? Жан, маған дәл қазір жауап берші. Сен мені жақсы көресің бе? Түсінбедім. Маған бұл сөздерді айту оңай емес. Қолымнан келмеді, істей алмадым. Оңай емес. Науқастың өмірін сақтап қала алмадым. Бұған тікелей мен кінәлі. Жан, кешір. Саған өте ауыр екенін түсінемін. Бәрі жақсы болады. Медицинада өлім жиі кездеседі ғой, әсіресе кардиохирургия саласында. Сен бұған кінәлі емессің, Данияр. Сен кінәлі емессің, сен кінәлі емессің. Бүгіннің өзінде осы сөзді қанша рет естігенімді білемісің? Әрине мен кінәлімін. Ота жасаған мен. Науқастың туыстарына өмір сүреді деп сендіргенде мен болатынмын. Мен бұны өзіме кешіре алмаймын. Жаным, тыңдашы. Өмірде кейбір жағдайлар адамның біліміне, адамның тәжірибесіне байланысты емес. Әр адамның өзінің тағдыры бар. Ол адам баласының қолында емес. Менің бір білерім, мен оңбай қателестім. Сен қателестің бе, жоқ па? Балам екемізге бәрібір. Біз сені жақсы көреміз. Біз сенің отбасымыз. Қане, өзіңе кел. Сен ең мықты екенің дәлелдеуің керек. Енді ұйықтайық деп жатырмыз. Өзің қалайсың? Есіңізде ме, апа? Мен дәрігер болам деген кезде маған сенбеп едіңіздер. Дәрігер болсаң, үй көрмей кетесің. Тіпті жеке өміріңе, отбасыңа көңіл бөле алмай қаласың деп айтып едіңіздер. Есімде әрине. Әкең екеуің болмай,
Meni sonda köndürdüngdür qoy. Әсіресе кардиохирург болсаң, әр адамның өміріне жауапкершілікпен қарайсың деп айтқансыз. Сол кезде мен сізге әрбір алдыма келген науқасқа барымды салып көмектесемін деп айтқан едім. Иә, балам. Сенің қолыңнан ол келді. Біз сені мақтан тұтамыз қолыңнан. Апа, қандай жағдай болмасын, İsteriğinizde olsun. Ben sizleri jaqsı görem. Jarığım ol. Biz de seni qatty jaqsı göremiz. Altınımız ol. Qanatım benim. Ya. Ne gün demey qaldın? Ya apa, bär jaqsı. Qayırlı tün. Altınımız ol. Jaqsı, rahmet. Rahmet qabırlasqanına. Akeng de sağan selam aytıp jatır. Qayırlı tün janım. Dal hazır biz qayğılı oqığa orındatırmız. Munda 60 jaqtağı nauqat orta üstünde qaytıs boldı. Men jayda anıqtau üçin dargerin özine sırap körelik. Danyar Ökeşim, nauqat ölümining sebepteri belgili mi? Aytıngızşı, nauqat sen jerdin jawabı. Qayğılı jaqtay bir şey sorun alıp tur mı? Men sizlerge tek bir aq narsa ayta alam. Мен қолымнан келген бәрін жасадым. Азамат әйелдің туыстары сотқа берсе қайтер едіңіз? Менің кінәмді айқындайтын тек тергеу ғана. Болды, сау болыңыздар. Данияр мырза, тұра тұрыңыз, сізге айтқанымыз осы. Данияр мырза. Студент, сәлем. Сәлеметсіз бе? Дәрігер Өтешов сенің жұмысыңа жетекшілік етеді ме? Иә, не болды? Ол сенің жұмысыңа жақсылап рецензия жазып бере алмай ма деп қорқам. Түсінбедің неге? Өйткені ол жақын арада үлкен дауға айналатын бір кішігірім мәселеге тап болды. Дәрігер Өтешовтің ешкінісі жоқ бұл жерде. Ол керісінше науқасты құтқару үшін қолынан келгеннің барлығын жасады. Мен өзім сол жерде болдым, және барлығын өз көзіммен көрдім. Сен маған мынаны айтшы. Сен ғылыми жұмысыңа жақсы рецензия алғың келе ме? Иә, алғым келеді. Тамаша. Онда ота жасау бөлімшесінде не болған, не көрген жас? Кардиохирург өзін қалай ұстады, ота қалай өтті, науқастың жүрегі тоқтап қалған сәтте дәрігер қандай әрекет жасады, бәрін егжей-тегжейлі жаз. Ал егер де осы жазбаңнан кейін Дәрігер Өтешовтің әрекеті заңға қайшы болып табылатын болса, мен саған жақсылап тұрып рецензия жазып беремін. Тіпті оқу бітірген соң жұмысқа орналасуың жайлы сөйлесеміз деген не? Жақсы, мен консилингке барайын. Ал сен жақсылап ойлан. Иә. Жақсы, қазір. Сәлеметсіз бе, Данияр Әлімханұлы? Сәлеметсіз бе? Сапардың жағдайы қалай? Сіздің арқаңызда жазылып келе жатыр. Дұрыс болған екен. Жақсы. Данияр Әлімханұлы? Иә. Біз сізге ризамыз. Және кім не десе де, біз сізді қолдаймыз. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Сәлем, отыр. Құрметті әріптестер, міне мынау министрліктен келген хат. Мұнда жақын күндері біздің орталықтың бүкіл жұмысын тексеру үшін комиссия келетін жазылған. Егер біздің тарапымыздан мін тапса, бізді лицензиядан айырып, тіпті орталықты мүлдем жауып тастауы мүмкін. Иә. Бұл тексерістің
барлығы өткендегі оқыс оқиғадан кейін туындап отыр. Солай. Ал Данияр, Мырза, сен бұл жайлы не ойлайсың? Білесіздер ме? Біз бұл орталықта бәріміз бірнеше жыл қызмет етіп келеміз. Және осы жылдардың ішінде бір-бірімізге бауыр басып, тіпті бір отбасына айналғандаймыз. Кісі өлімі бәрін өзгертті. Өкінішті. Бірақ мен осы уақытқа дейін отан қалай жасап жүрдім. Әрі қарайда жұмысымды адал атқарам деп ант етем. Осы бір оқиға бәрін құртты. Нәтижесі керісінше болып шықты. Орталығымызға кір келтіргенім үшін кешірім сұраймын. Кешірім сұрағың келе ме, Данияр? Сонда біз не? Ойнап жүрміз бе? Әңгіме адамның өлімі жайлы. Бізге бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінен тыныштық жоқ. Олар неліктен ота үстелінде адамның қаза болған туралы сұрап, бізге түсініктеме беруімізді талап етіп отыр. Сіздің хирургиялық тәжірибеңіз мінсіз еді. Ал енді сіздің салғырттығыңыздан, бәлкім сәтсіздігіңізден бәрін бір жолда жоққа шығардыңыз. Ол аздай біздің орталыққа комиссия жиілетіп келетін болды. Клиникамыздың имиджі жайлы сөз қозғамағанның өзінде бұндай жағдайдан кейін біздің орталыққа науқастар келіп ем қабылдайды деп ойлайсыз ба? Сондықтан, құрметті әріптестер, мен Өтеш Мырзаның жұмыстан босатылу жөнінде ұсыныс жасаймын. Рахмет. Біз сізді тыңдадық. Отыр. Мен былай жасауды ұсынамын. Данияр, тергеу кезінде демалыс алсын. Ал арнай өкілдерге тиісті шара қолданық деп айтамыз. Жағдай реттелген соң қайта жұмысқа оралас. Рахмет сізге. Түсінікті. Рахмет сіздерге, әріптестер. Кеңес осымен аяқталды. Е. Ассаламу алейкум, басеке. Уалейкум ассалам. Кіруге бола ма? Кір. Олар сізге не деді? Мен бір-екі айға демалысқа баруым керек. Қалай сонда? Сен уайымдама, мен сенің дипломды жұмысыңа лицензия жазып берем. Ең бастысы жұмысыңды тоқтатпа. Енді қашан келесіз? Білмеймін. Келем бе, қайтып жоқ па? Ал, өзіңе бекен бол. Данияр Әлімханұлы. Е. Бар жақсылықтарыңыз үшін сізге көп рахмет. Жақсы. Аман бол, студент. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Өтешев Данияр Әлімханұлысыз бе? Е? Мен прокуратурадам.
Тергеуші Әсет Бекболатов. Мен нөмірге жүріңіз өтін. Біледі кім жылағанын күлгенін жүрегінің жүдіп қайта түлеп жүргенін сан өмірді санағаны түзіп соғады жүрек жасыру Serler